Мұқағали Мақатаев, арыз жазып кетейін. Бүгін менің туған күнім, ойпәләй. Мына адамдар неғып жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірдің бір жарытпай ақ қойған-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың мін демей. Мына жұртқа жақпады ма әлденем, бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті ме екен әуремен? Айтамын деп қуанышым, мұңымды, басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды? Мен бәрібір өзің менен бір болам, өзегімнен тепсең де ұлыңды. Тойланбаса, тойланбасын, нетейін, той көрмей ақ, сый көрмей ақ өтейін. Қаламымды берші маған, бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.